Ата ананың парызы ғой, сосын артына киіз көрпесін беру деген сияқты. Сол енді сол салт дәстүрмен келіп отырмыз. Киіттеріміз, біздің дүниесі. Қазір бізде абысынымен Аза подружкам бастап көрсетеді. Ал, бісміллә деп. Бірінші бісміллә деп бастап. Бісміллә, ал. Шашу, ал. Ал, центр. Беті. Осының біреуінің кукласын аяқ. Мына шығар тұрыңыздар нәрсені. Қонақ көрпелері. Ана жерге барып тұра ғой, сүтін аласың, сол жерге барып тұра ғой. Апасы. Біздің жаққа шаш. Біздің жаққа қарай шашыңыз. Баран жаққа кетіп жатыр, бізге жоқ. Тетя Аза, мына жаққа шашыңыз. Апасы, мама. Мынау енді құда мен құдағидің көрпесі. Біздің жаққа қараңызшы, біздің жаққа, біздің жаққа. Ана алуаны ертең ал. Мына жаққа қарай шашыңызды. Мынау құда құдағидің көрпесі. Астаки, мына жаққа қарай шашыңыз. Құдағилардың көрпесі, құда құдағидің. Мына көрпесінде енді құда жазуы бар, құдағи көрпесі. Келіңіз, жатыңыздар енді. Жатамай. Келіңіз, жатыңыз енді. Құдағи, мынау енді шайыңыз, шайнекке жабатын көрпесі. Құда мың жылдық. Меня не беспокоит. Жақсылап жатыңыз. Жаңағы чай, чайникке жауып, көрпесі шаймен, конфетімен чай ішесіз енді. Ал мынау пледтері. Пледтері. Мына пледтері. Тағы бір. Иә, көрпелері мынау енді. Ана жаққа шашу ыңғайлы болады. Балдардың көрпесі. Мақсаттың көрпесі астына салады. Астына салады. Мынау мынау жастығы. Екі, иә, екі жастың да. Иә, жұптар жазылмасын деп. Махаббат жастығы мен көрпесі да? Иә, қос жастық. Ал, міне. Мына жаққа шашады. Мына жаққа шашады. Мақсат кел деді. Бері қарай, бері қарай. Өзі Мақсат кел. Ашыңыз. Берші мынаған. Алтын. Мына жерге отырыңдар шетіне, балдар. Кел, Мақсат, Луиза, присядьте сюда. Отырсын балдар. Балалар қайда? Балдар келсін. Келе қойыңдар, тездетіңдер, келе қойыңдар. Шетінен. Шетінен емес, отырыңдар жақсылап тұр. Отырыңдар. Отырыңдар. Мынау енді 2 жастың төсегі болса, мынау на матрас дейді кәдімгі. Мынау енді қонақ келетін кезде Өздеріне өздері жасаса. Аппақ, бәрі аппақтай болсын. Парадно выходной да. Роскошное покрывало деп қояйын. Мынау міне күнделікті қолданатын, иә. Мына бәрі күнделікті қолданатын. Постельный бельелары, да? Мынау міне қыздың несі, иә, ванный. Халаты, да, ванный, наборы. Сүңгілері. Бізде күйеу мен қызға не әкеледі? Мына күйеу мен қыздың халаты, несі бәрі. Міне тағы да постельныйлары. Постельный бельелары. Бет сүлгілер. Бет сүлгілер. Мынау жапқышы. Под цвет екен. Жапқышы. Құтты болсын. Иә, перде. Да, да, тюль. Он да аппарат қазір. Так, ал. Ыдыс аяғы. Аяқтары. Аяқтары енді үйдің, иә. Подмостары. Ыдыс аяқтары бәрі. Міне мынандай фруктовницалар. Енді мамасының дайындаған. Өзінің, иә, міне. Міне фруктовницасы. Ішіне салып қойыңыз, иә. Аха. Фруктовницасы бар. Мындай міне. Міне салатницалар бар. Набор, иә. Иә. Хлебницасы, да? Да, хлебница. Мындай міне Конфетница. конфетницасы бар. Тағы да мына конфетницасы. Мынау чайнигі. Чайнигі. Мынандай. Біздер тоздырсын. Мынау міне холодницасы дейді ғой енді, холодница. Нарезкаларға на ножке. Папа мамасының еңбегін ақтап, күшті келін болсын сіздерге. Иә, күштілеп дастархан жайып сіздерді күтіп. Міндеті ғой осы. Мындай тортница, да, она на ножке. Енді Марал туған күн болса, біз сенеміз. Не фруктовица. Тоже екеу екі В золоте, да. Мгм. Аяғы бар ана, Аяғы аяғы. Я хотела показать, не открываю. Тортницаның да, ана фруктовица бәрінің аяғы бар. Біз көріп кеткенбіз ғой алдын ала, сосын айтып жатырмыз да. Үйде кухня жаңа салғандарға. Иә, мелочи. Фруктовица көрсетілді ол. Міне конфетницалар бар тағы да. Бәрі метеоровый, бәрі метеоровый. Фруктовницасына. Әдемі екен. Это я не видела. Это я не видела. Липа. Мынау чайнегі. Чайник набор. Вон, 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 вон. Мынау графина, иә. Иә, графинне мынандай Стакандары сразу деп. Гарнитуры, техникасы квартираға да апарылады. Бұйыртса. Апарылды или уже. Не стакандар бәрі комплекте. Стакандары. Иә, ана көрсетпейін. Мынау қасбеттері бәрі Қасық комплект. пышағы болса, пышаққа ақша бересіздер. Набор кастрюлей. Набор кастрюлей. Иә. Иә, иә, алтын алады ғой. Пышаққа сразу, иә. Мынау енді қыздарымыздың деген кастрюльдері, мінекей. Тағы да пышақ. Міне, кастрюльдері. Мынау кухонный принадлежности. Иә, иә, иә. Ал, алыңыз. Екеу екен пышақ, құдағай. Иә. Екі рет ақша бересіз. Тұра берсін. Жоқ, пышақтың ырымы бар ғой. Иә, иә. Иә. А екінші пышаққа алтын алыңыз. Мынау сковородкалары. Мына. Мынау үлкен, мынау кішкене. Сковородкалары да. Бәрі қазіргі жабыспайтын наборлар, каменный. Каменный, иә, покрытиемен. Не, мантоварка. Мантоварка. Мына тағы да бір набор. Рондел, да, хороший. Ау. Немецкий. Мынау тоже кухня принадлежности кішкене. Мына тағы да набор кастрюль. Эмалированный ыдыссыз жүре алмаймыз ғой, керек бәрі ол. Иә. Мынау табақтары. Вот наборы. Да. Без этой посуды никуда. Қыздың дүниесі деген мындай, в общем. Мынау күнделікте қолданылатын екі табақ. Етті болыңдар деп не. Иә, күнделікті. На повседневку. Мынау қазіргі Tupperware, білесіздер, иә, посуданы? Иә, иә, иә. Сол Tupperware-ның полностью наборы қолданылғанға. Мынау кухонный біздің Люсик, білесіз енді, торттың түр түрін пісіреді, неше түрлі. Иә, ол соған өзіне арналған кухняға қолданылатын қосымша заттары, мына өзінің косметикасын, иә, салатын. Бьюти холодильник. Қазір, иә, мындай бьюти холодильник, өзінің мындай плойкасы бас шашына. Бэйбилис. Бэйбилисовский, да. Крутой. Қазіргі, Мынау енді иә. корзинкасы. Мынау енді столовый сервизі. Алты қызметтік. Иә, біреу ғана бүйтіп көрсете салыңыз. Иә, бәрін ашпаңыз. Ана ет табақ Сервизі, аха. Под золото, аха. Өзінің старына сәйкес. 12, 12. Специально мамасы заказға жасатқан. Иә, қамырды жақсылап жаяды, жұқа қылып, өзі керемет қылып, көресіздер еще. Мынаусы болмай кішкене қиналып қалған шығар енді, бірақ керемет істеді. Не, сушилкасы. Мынау сушилкасы. Сушилкасы, да. Сушилкасы. Мынау шай көрпесі. Сырға салғанына келген. Иә, сырға салғанда Өзінің көрпесі. Шай, Шай көрпесі. шай көрпесі. Жаңа мамасы айтып кетті ғой енді. Спальный гарнитур, кухонный гарнитур, холодильник, стиральная машина, телевизор, пылесос, духовой шкаф. Барлығы Спальный гарнитур. Иә, оның бәрін Бәрі енді үйлерде, өздеріңіз иә. білесіздер, алып келгенде мүмкіндік болмаған соң квартирасына бәрін жинап құрып кеттік. Бірақ документтері қайда? А, уже. Бәрін Да, шешіп. все у нас, все должно быть. Да, документ, чектері бәрі мына жерде. Мамасы, вот, пожалуйста. Иә, барлық заттарын алып келе алмадық кішкене енді. Иә. Құтты болсын. Мынау енді, иә, кішкене киімдер, қыздың киімін алып келді, көрсетпей ақ қояйын. Жоқ, енді бір келген соң, иә, мамасы дайындаған соң. Ал, ірі киімдерін ғана ірі киімдерін көрсетейік. Иә, иә. Ашыңыз. Иә. Тастай бер. Онда бар, жоқ, ашып берсін. Болды, ол киімдердің бәрі шашады. Иә, мына жерде Иә, барлық пальтолар бар. Сырт киімдері бұл жерде енді. Шубасы, осенний пальтосы енді. Плащы, кардиганы бәрі. Бізден